Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Мақсұт Талант, ақпараттық технологиялар мамандығы. Сабақтың тақырыбы Қазақстан түркі дәуірінде 6 және 12 ғасырлар аралығында. Бірінші сұрақ бізде ұлы түрік қағанатының құрылуы және оның алғышарттары. Алғышарттары біздің заманымызда 6 ғасырға дейін Қазақстан аумағында үйсін, қаңлы, ғұн тайпалары негізінде әртүрлі одақтар өмір сүрді. 6 ғасыр басында Алтай мен Жетісу аймағында түрлі түркі тайпалары күшейіп және өмір сүре бастады. 6 ғасыр түркілер бастапқыда жужандарға тәуелді болды. Темір өндіру, қару-жарақ жасау ісінде мықты болғандықтан темір жасау олардың басты кәсібі болып саналды. Және осы темір өндіру арқылы олардың әскери күші арта бастады. Қағанаттың құрылуы бізде 552 жылы Бумын қаған бастаған түркілер жужандарға қарсы оларға соғыс жорық жариялап, оларды жеңіп және өз тәуелсіздіктерін жариялайды. Бұл оқиға ұлы түрік қағанатының ресми басталуына себеп болды. Бумын қаған түрік қағанатының негізін қалаушы болып саналады. Ордасы бізде Суяб қаласы, яғни қазіргі Шу Тараз маңы. Түріктер қысқа уақыт ішінде Алтайдан Каспийге және Қытай шекарасынан Қара теңізге дейінгі жерді аумақты қамтып отырды. Яғни осы аумақтарда олар бағындырды. Мемлекеттің сипаты бізде әскери әкімшілік мемлекет ретінде саналды. Негізгі тайпалары бізде түргеш, қимақ, қарлұқ, оғыз, қыпшақ болып және басқа да тайпа және одақтар өмір сүрді. Билеуші әулеттің негізгі әулеті бізде Ашин әулеті болып саналды. Түрік қағанатының екіншісі Тұрақ қағанатының мұрагерлері. Түрік қағанаты көп ұзамай ішкі алауыздық пен сыртқы қысымнан ыдырай бастады. Бөліну кезеңдері бізде 603 жылдары түркі қағанаты екіге бөлінді. Батыс түрік қағанаты және шығыс түрік қағанаты болып бөлінді. Шығыс түрік қағанаты бізде 682 жылы қайта құрылды, қайта күшейді. Яғни оның қағандары басшылары Құтлық елтеріс қаған және Тоныкөк Күлтегін кезеңдерін айтсақ болады. Олар 8 ғасырдың басына дейін өмір сүрді. Онан соң батыс түрік қағанаты Жетісу мен оңтүстік Қазақстанда үстем болды. Танымал қағанат Тон жабғы 8 ғасыр ортасында қарлықтар билікті басып алып, Қарлұқ қағанатын құрды. Кейінгі мұрагерлері бізде Түргеш қағанаты 8 ғасырлар, Қарлұқ қағанаты 8-9 ғасырлар, Оғыз мемлекеті 9-11 ғасырлар, Қимақ қағанаты 9-11 ғасырлар. Одан соң Қыпшақ қағандығы 11-13 ғасырлар аралығында өмір сүрді. Үшіншісі, түркі қағанаттарындағы маңызды әлеуметтік саяси оқиғалар. 552 жылы түрік қағанатының құрылуы, 563-567 жылдарда түріктердің эфталиттерді, яғни Ақхұн деп аталатын эфталиттерді жеңуі. 603 жылы қағанаттың екіге, яғни батыс және шығыс болып бөлінуі. 682 жылы шығыс түрік қағанатының қайта құрылуы. Одан соң 8 ғасырларда батыс түрік қағанатының құлап, орнына түргеш, кейін Қарлұқ мемлекеттерінің құрыла басталуы. 8-9 ғасырларда ұйғыр қағанатының күшеюі. Түркілердің бір бөлігі оларды қол астына өтті. 9-11 ғасырларда оғыздар мен қимақтар аймақтағы негізгі күшке айналды. Түркі қоғамында әскери әкімшілік жүйе үстем болды. Қаған жоғарғы билеуші, қол астында Япу, Шат, Елтебер сияқты лауазымдар болды. Архон Енисей жазба ескерткіштері Күлтегін, Білге қаған, Тоныкөк түркі қоғамының саяси тарихын баяндайды. Төртінші сұрақ бізде түріктердің көрші елдермен қарым-қатынасы. Яғни ең негізгі байланыс орнатқан Қытаймен байланысы. Бізде түркілер мен қытайлар арасында ұзақ уақыт соғыстары болды. Қытайдың тан әулеті түркілерді әлсір ету үшін ішкі алауыздықты тудырып, оларды әлсір етті. Сонымен қатар бейбіт қатынастар да дамыды. Жібек саудасы, елшілік алмасулар. Одан соң Иран Сасани әулетімен 6 ғасырда түріктер эфталиттерге қарсы Иранның одақ құрды. Кейін екі арада жібек жолдан бақылау орнату үшін қақтығыстар болды.
Византиямен байланысын айтар кетер болсақ, 6 ғасырда түркілер Византиямен дипломатиялық байланыс орнатты. Ортақ мүддесі Иранға қарсы күрес және жібек жолына бақылау орнату, яғни сол жібек жолы арқылы сауданы дамыту болды. Көрші тайпалармен түркілер Алтай мен далалық аймақтағы түрлі тайпаларды бағындырды. Жетісуда үйсіндер мен қаңлылардың мұрагерлері Түргеш, Қарлық, Оғыз сияқты тайпалар қағанат құрамына енді. Түрік қағанатының маңыздылығын айтар кетер болсақ, түркілер Еуразия тарихына маңызды рөл атқарды. Жібек жолының қауіпсіздігін қамтамасыз етті және ол жерде өз жерлерінің аймағындағы жібек жолына бақылау орнатылды. Сонымен қатар түркі өркениеті көрші халықтар мен халықтардың мәдениетіне зор ықпал етті. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.